Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Ауданаралық арнайы мамандандырылған сотта Балқаш террористеріне қылмыстық іс бойынша шешім шығарылды. Еске сала кетсек, прокурорлар лаңкестерді 10 жылдан 14 жылға дейін бас бостандықтарынан айыруды сұраған болатын. Жаңа жылдың алдында Қарағанды жұртшылығы таксисіз қалуы мүмкін. Себебі такси қызметінің басшылығына Қазақтелеком компаниясынан қысқартылған нөмірлердің жұмысын тоқтататыны туралы хабарлама келген. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайында саяси және қоғам қайраткері, ұстаз, профессор, аймағымызда беделді қызметтер атқарған Сұлтан Қапарұлы Досмағамбетовтің жеке көрмесі ұйымдастырылды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. 25 жұлдызды күн аясында өтіп жатқан шаралар легіндегі бүгінгі күн білім тақырыбына арналған. Аймақтағы барлық аудандар мен қалаларда мектеп оқушыларының арасында байқау ұйымдастырылуда. Соңғы 25 жылдың ішінде қазақ елінің білім саласындағы жеткен жетістіктерін сарапқа салған эрудит сайысы өңірдің барлық мектептерін қамтыды. Сондай-ақ облыстық білім басқармасы ұйымдастырған жылдың үздік мұғалімі конкурсы өз мәресіне жетті. Ал аудандарда білім болашақ кепілі сынып сағаттары мен болашақ біздің қолымызда атты жастар акциясы өткізілді. Балқаш қаласында лаңкестік әрекет ұйымдастырмақ болған террористердің ісіне нүкте қойылды. Ауданаралық арнайы мамандандырылған сотында аймағымызда қолға түскен. Алдын ала болжам бойынша салафит ағымының жетегінде жүрген 8 содырға қатысты шешім шығарылды. Айыпталушылардың барлығы да өз кінәларын мойындап, өкінетіндерін жеткізді. Тіпті кейбірі өз кінәларын мойындау бойынша прокурорлармен процессуалды келісімде жасауды қалаған. Алайда прокуратура ол өтінішті қараусыз қалдырды. Мемлекеттік айыптаушы лаңкестердің жазасы жеңілдетілмейтінін айтты. Осыған дейін елден жасырынып өткен сот тыңдалымының соңғы нүктесі ашық түрде жарияланды. Үкімді тыңдауға 8 айыпталушының жақындары мен тілшілерге де рұқсат етілді. Ғимараттың кіреберісінен бастап сот залына дейін қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілген. Жарты жылдан бері темір торда отырған барлығы 8 адам, олардың төртеуі ағайындылар. Бүгін оларға әртүрлі жаза кесілді. Лаңкестік топ құрып, заңсыз қару-жарақ сақтап, террорлық актінің ұйымдастырылып жатқаны жайлы хабарламаған үшін әрқайсысы 10-нан 14 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. Барлығы да обастан ақ кінәларын мойындап, мемлекеттік айыптаушылармен бірге жұмыс жасауға келіскен болатын. По статье 257 части 1 Уголовного кодекса Республики Казахстан назначить 14 лет лишения свободы с конфискацией имущества, добытого преступным путем, путем либо приобретенного средства, добытого незаконным путем, а также имущество, являющееся орудием или средством совершения уголовного правонарушения. Дегенмен лаңкестік топтың мүшесі болған үшін 12 жылға сотталған екі азаматтың қорғаушысы үкіммен келіспейді, өйткені кінәлары толық дәлелденбеді дейді. Бізде 6 адамның дәлелдері олар бар, олар өздерінің айыптарын толықтай және де жартылай мойындап, оған енді келісім беріп отыр. А мына екеуінің енді олар кейінгі соттың барысында айыптарын мойындаған жоқ. Экстремистік топ құрған 8 адам Гүлшат Елдімекенінің 27 жастағы тұрғыны өзін-өзі жарып жібергенде қолға түсірілген еді. Айыпталушылар Қарағанды облысындағы Ресей әскери бөліміне шабуыл жасауды жоспарлаған. 6 айдан бері қаралған соттың үкіміне екі айыпталушы кері шағым түсіреді. Айта кету керек, сот шешімі осыдан тура бір жыл бұрын экс-премьер-министр Серік Ахметов пен тағы 20 шенеунікке қатысты үкім шыққан сот залында оқылды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының такси қызметтері шығынға батуда. Енді Қарағанды тұрғындары 3 санды қысқа нөмірге қоңырау шалып, такси шақыра алмайтын болды. Себебі ағымдағы жылдың қараша айының соңында такси қызметтері басшылығына Қазақтелеком компаниясынан қысқартылған нөмірлердің жұмысын тоқтататыны туралы ақпарат келе бастаған. Алдағы күндерден бастап 3 санды қысқа нөмірлер 5 сандық нөмірге ауысатын болады. Кәсіптеріміз онсыз да ақсап жатыр деп дабыл қаққан бір топ бизнесмендер бұл мәселені кәсіпкерлер ассоциациясының бас қосқан жиынында талқыға салды.
Қайрат Кеншенбаевтың қаладағы Алая Паруса такси жұмысын ұйымдастырып кәсіпкерлігін бастағанына 17 жылдың жүзі болған. Алайда соңғы уақытта бизнесі өркендеудің орнына кері кетіп жатыр. 2004 жылы бизнесмен тұтынушыларының қысқа нөмірге қоңырау шалатындықтарынан 3 санды нөмір алған. Алайда өткен жылдың 21 желтоқсанда фирманың нөмірі тағы да өзгерген. Салдарынан тұтынушыларының тең жартысын жоғалтқан фирма мамыр айында тағы да телефон нөмірін ауыстыруға мәжбүр болған. Кәсіпкерлердің айтуынша, нөмір ауыстыру жалғаса берсе, олардың бизнестері құрдымға кетіп тұтынушыларын бір жолата жоғалтады. Деятельность такси начинал в мае. Такси қызметін ең алғаш рет 1999 жылы бастадым. Ол кезде Қарағандыда бар жоғы 5-6 такси қызметі ғана болатын. Ал қазір қалада такси қызметін ұсынатындар өте көп. Телефон нөмірін жиі ауысу есебінен қазір біразының шаруасы шатқаяқтаған. Үш санды телефон нөмірлерін алуға бизнесмендер көп ақша жұмсадық дейді. Теміртау қаласындағы такси қызметінің тізгінін ұстаған кәсіпкер үш сандық нөмірді алу үшін кезінде 2000 доллар төледім дейді. Қазір оның қол астында 70-ке жуық автокөлік бар. Олардың әрқайсысында үш санды такси қызметінің телефон нөмірі көрсетілген жарнамалар жабыстырылған. Бүгінде темір тұлпарлардағы жарнамаларды ауыстыруға 3 миллион теңгеден астам қаражат талап етіледі. Үш сандық нөмірді біз 2001 жылы алған болатымыз. Алғашқыда 069 болды, кейін 169 болды. Менің барлық тұтынушыларым соңғы нөмірді жатқа біледі. Ал енді оны өзгерту, жарнамаларды қайта ауыстыру, бұл тұтынушыларды айтпағанда мен үшін үлкен шығын. Бүгінгі таңда Қарағандыда үш санды телефон нөмірі бар, 100-ге жуық такси қызметінің барлығы да өз тұтынушыларын жоғалтудың алдында тұр. Осыдан бірнеше жыл бұрын нөмірлерді ауыстырған Қазақтелеком компаниясының бұл әрекетінен кейін бірнеше такси қызметтері тұтынушыларын жоғалтып, қызметтерін тоқтатуға мәжбүр болған болатын. Жаңа жылдың алдында осындай жаңағы үш сандық нөмірлер өзгертіліп, тастаса жаңағы кәсіпкерлер, біздің кәсіпкерлер әрине ертең жабылуға мәжбүр болады, өйткені олар жұмыс істей алмайды. Сондықтан ол тек қана біздің кәсіпкерлер ғана зардап шекпейді, ол біздің жергілікті бюджет, жергілікті жаңағы халық зардап шегеді. Өйткені бәленбай адамдар жұмыссыз қалады, жаңағы заңды жұмыс істеп жүрген таксиларды. Қазақтелеком акционерлік қоғамының хабарлауынша, нөмірлердің барлығы да байланыс, ақпарат және бұқаралық ақпарат саласындағы мемлекеттік бақылау комитеті мемлекеттік мекемесінің ағымдағы жылғы 30 қыркүйегіндегі шыққан жарлығына сәйкес ауыстырылады делінген. Байланыс және радиохабарлама тарату өкілі жиналғандарға бұл іс әрекеттің қаншалықты заңды екенін түсіндіруге тырысып бақты. Действительно, в правилах написано, что трехзначные номера. Ережеде жазылғандай атқарушы орган 3 нөмірді 5 нөмірге ауыстырады. Егер назар аударсаңыздар, бұл жерде тапсырыс деген сөз тұрған жоқ. Мүмкін такси қызметінің басшылары 3 нөмір алған шығар, бірақ ол құжаттар қазір жоқ, сақталмаған. Үш сандық қызмет ауысады деп ойламаған такси қызметінің басшылықтары жаңа жыл мерекесі алдында түрлі буклеттер мен такси қызметтерін ұсынған жарнамаларын жариялап та қойған. Енді Қазақстан кәсіпкерлер ассоциациясы такси қызметінің жұмысын қолдау мақсатында облыстық прокуратура мен мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттік департаментіне шағым түсіреміз деп отыр. Шағым хатқа жауап 10 жұмыс ішінде келеді деп күтілуде. Ал үш сандық қысқа нөмірлерді 24 желтоқсанға дейін айырбастау қажет. Мәселенің қалай шешілері әзірге белгісіз. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алаш мұрасы қайта жаңарды. Қарағандыда Алаш арысы атанған Әлихан Бөкейхановтың 15 томдық шығармалар жинағы жарық көрді. Кітап авторы Әлихан танушы Сұлтан Хан Аққұлұлы Алаш көсемі әлі де толық зерттеуді қажет ететіндігін айтады. Екі тілде қатар басылып шыққан шығарманың жарық көруіне облыстық әкімдік қаржылай қолдау көрсеткен. Томдық жинаққа Әлихан Бөкейхановтың шығармалары мен жұмыстары енген. Жинақ титулына Алаш жетекшісінің өмірі мен қызметі сол томда көрініс тапқан жылдары түскен фотопортреті орналастырылған. Алаштың белгілі қайраткерінің ақырғы қолтаңбасын оның мұқабадағы фотопортретінің астына орналастыру сонау бастан жоспарланған. Қайраткердің бұл қолтаңбасы ол ақырғы рет 1937 жылы Мәскеуде тұтқындалып, Бутырка түрмесінде отырып, өз қолымен толтырып қолын қойған тұтқын анкетасынан алынған екен. Бүгін жарық көріп атқан осындай топтама арқылы бүкіл жастарға жететін болады. Олар да Әлихан атамыз, бабамыз сияқты боламыз деп ұлтымызға, елімізге, жерімізге, еңбегімізді сіңіреміз деп жүретін болып атса, онда біздің еліміз шынында да мәңгілік ел болады деп ойдамын.
Әлихан Бөкейхан ел амандығы мен азаттығына өмірін арнаған жан. 20-шы ғасыр басында Алаш партиясын құрып, ұлттық идеяның негізін қалады. Бұл істері Әлихан Бөкейханның саяси қайраткерлігінің көрінісі. Оның сыртында елтану, халықаралық қатынас, тарих, фольклор, тіпті мал шаруашылығы тақырыбында жазған мақалалары да бар. Осылардың барлығы да жаңа шығармалар жинағында толығымен жарық көрген. Кітаптың тұсаукесер салтанатына Алаш қайраткерінің туысы Нұрым Райымжанұлы да қатысып, алғысын білдірді. Әлихан Бөкейхановтың есіміне қара күйе жағылып, ақталмай тұрған кезде біздің үйге Әлімхан Ермеков және басқа да адамдар келетін. Олардың ортақ әңгімесі болатын. Үнемі ахаң деп айтатын. Сөйтсек ахаң дегеніміз Әлихан екен. Сол кезде адамдар бір-біріне осылай жұмбақтап сөйлейтін. Бүгін міне сіздердің қолдауларыңызбен ұлт көсемі болған Әлиханның еңбегі жарыққа шығып отыр. Талай жыл шаң басқан мұрағаттарда сақталып жатқан еңбектердің жарық көруіне себепкер болғандардың бірі Әлихан танушы ғалым Сұлтанхан Аққұлұлы. Зерттеуші ғалым 1992-93 жылға дейін ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағаттарында сақталып, оқуға тыйым салынған ұлт көсеміне қатысты құжаттар мен деректерді тауып жариялаған. Мысалы, Әлекен 1919-1937 жылы соңғы рет ОГПУ тергеушілерін берген жауаптары бар, жеке хаттары бар, кейбір қолжазба жарыққа шықпаған, бірақ қолжазба шығармаларын сол КГБ-нің мұрағаттарынан алуға тура келді. Ол үшін енді ойлап қарасаңыз, сол 25 жарым жыл бойы жинаған еңбектер бүгін осы 15 томдық шығармалар жинағы болып шықты. Алаш арысының шығармалары негізінен газет журналдарға басылған. Алайда олар Қазақстандағы кітапхана қорларында толық сақталмапты. Сондықтан Ресей мен Ташкент мұраларынан әкелінген. Қол жетпей жүрген тағы бір қатар ақпарат Францияда болуы мүмкін. Өйткені қайраткер еңбегінің бір парасы француз басылымдарында жарық көрген деген болжам бар. Алаш қайраткері Әлімхан Ермекұлының мәлімдеуі бойынша Әлекен негізі 9 тілде еркін сөйлеген. Және Әлекеннің туған қызы Елизавета Әлихан қызы. Оның елдегі аты Зейнеп, сол Елизаветаның айтуы бойынша Әлекен Мәскеуде қамауда отырған кезінде, үй қамағында отырған кезінде, мына француздардың әйгілі Фигаро газетімен де астыртын байланыс жасаған. Енді қазір біз Парижде біздің елшілігіміз арқылы сол Фигаро газетіндегі Әлекеннің шығармаларын ізін қарастырып жатырмыз. Әлихан Бөкейхановтың 15 томдық шығармалары мың данамен жарық көрді. Кітаптың салтанатты тұсаукесерінен кейін келген қонақтар қоғам қайраткерінің өмірінің ақтаңдақ тұстарынан сыр шерткен қойылымды тамашалады. Қазақтар, мемлекетіміз, еліміз әке, бізді Россия мойындалды. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саяси және қоғам қайраткері, ұстаз, профессор, аймағымызда беделді қызметтер атқарған Сұлтан Қапарұлы Досмағамбетовтің облыстық тарихи өлкетану мұражайында жеке көрмесі болып өтті. Онда Сұлтан Қапарұлының тұтынған заттары мен қызметтік фотосуреттері қойылған. Көрмеде қайраткер жайында бейнефильм көрсетілді. Аталмыш жиынға Досмағамбетовтің туысқандарымен бірге қызмет атқарған әріптестері және облыс әкімі қатысты. Аталмыш шара тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай өткізілді. Көрмеде Сұлтан Досмағамбетовтің өмірін айшықтайтын фотосуреттер, түрлі марапаттары, киген киімдері, тұтынған заттары қойылған. Облыс әкімі мен ғалымның бірге қызмет атқарған әріптестері көрмені аралады. Одан кейін жиналған қауымға дастархан жайылды. Сондай-ақ шара аясында Сұлтан Қапарұлы жайында шағын деректі фильм көрсетілді. Дастархан басында әріптестері қайраткермен бірге қызмет атқарған қызықты сәттерін еске алды. Сол кісіге еңбек, социалист еңбегері жұлдызын тапсырды. Сұлтан Досмағамбетовті ағымдағы жылдың тамыз айында 88 жасқа толған кезінде Қарағанды жұртшылығы соңғы сапарына шығарып салған. Қайраткер 60 жылын Қарағандының дамуына арнады. 1955 жылы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде қарапайым мұғалімдіктен бастап облыстық атқару комитетінің төрағасы, облыстық мәслихаттың хатшысы, Қазақ СССР жоғары кеңесінің депутаты болған. Облыстың және қаламыздың құрметті азаматы, халық ағарту ісінің еңбек сіңірген қызметкер атақтарын иеленген. 15 жыл бойы дене тәрбиесі институтын басқарды. Сұлтан Қапарұлы – один из тех людей карагандинцев. Сұлтан Қапарұлының өмір жолына қарап тұрсақ, Қарағанды облысының өркендеуіне қаншама еңбек сіңірген байқауға болады. Сондықтан бұл көрме жастарға да кейінгі ұрпаққа үлкен үлгі өнеге береді деп ойлаймын. Сұлтан Қапарұлы өмір жолында экономика, педагогика және құқық жайлы 200-ден аса ғылыми еңбектер жазып қалдырды. Бүгінде еліміздің өркендеуіне үлес қосып жүрген бірнеше маманды тәрбиелеп шығарған. Сондай-ақ құрмет, Ленин, еңбек қызыл ту ордендері мен құрмет белгісі, үшінші дәрежелі кеңшілер даңқы төсбелгісімен және бірнеше медаль алғыс хаттармен марапатталған тұлға.
Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандылықтар Саржайлау кинотеатрында Кеңес одағының және Қазақстанның халық әртісі Бибігүл Төлегеновамен кездесті. Бұл әнші әлемнің бірнеше елдерінде өнермен тыңдармандарды тәнті қылған. Халық әншісін құрметтеген қарағандылық өнерпаздар Бибігүл Ахметқызының репертуарындағы әндерді орындады. Бибігүл Ахметқызы 1929 жылы Семей қаласында дүниеге келген. 87 жасқа жеткен өнерпаз 70 жылға жуық сахнадан түспей келеді. Елімізбен қатар бірнеше шетелдік әндерді де орындаған әнші 4000-ға жуық әнді репертуарына енгізген. Сонымен қатар опера театрында түрлі арияларды орындап, Жібектің образын әнмен сомдады. Оған қоса Қытай, Араб, Вьетнам, Польша сияқты әлем елдерінде ән шырқаған. Бүгінде Құрманғазы атындағы консерваторияда сабақ беретін ұстаз, профессор. Халқымыздың ардақты қызы тәуелсіздік мерекесіне орай өзінің ақжарма тілегін білдірді. Сіздердің барлықтарыңызбен осы теледидар арқылы сұхбаттасып, сіздерге баршаларыңызға зор денсаулық тілеп, еңбектеріңізге гүл бітсін, нұр бітсін, еңбегіңіз аса берсін, өсе берсін, елімізде тыныштық болсын, аспанымыз ашық болсын, бала шағаларымыз аман болсын, енді егемендігіміз ұзағынан болсын, дендеріңіз сау болсын, бақыттарыңыз үстем болсын, мерекелеріңіз құтты болсын. Бибігүл Ахметқызының өнер кешінде әншінің өнеріне табынушылар гүл шоқтарын табыстады. Шара аясында өзінің шәкірті белгілі әнші Болат Құсайынов та келіп өлең айтты. Бұл жолы қарағандылықтар жасы келген апайымызды шаршатпай сахнада жергілікті өнерпаздар өздері өнер көрсетті. Қазақтың бұлбұлының шашпауын көтеріп, Бибігүл Төлегенованың репертуарындағы әндерді орындады. Халық әртісінің айтуынша, кезінде шахтаға да түсіп, аймағымыздағы ауылдарды да аралаған. Бүгінде гастролик сапарға шығуға денсаулығы жарамағандықтан Қарағандыға келіп қайтамын дейді бұл әнші. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Электронды сот кабинетін белсенді қолданушылардың арасында байқау ұйымдастырылды. Жеңімпаз аталмыш қызмет көрсету жүйесін пайдаланушылар арасында анықталды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Шырын Әмірғалиева сот кабинеті қызметін белсенді пайдаланушылардың бірі, аталмыш байқаудың жеңімпазы. Сайысқа қатысып жатқанымды да білмедім дейді. Сөзінше жеңіске жеткендігін оған мамандар қоңырау соғып хабарлаған. Бүгінде заңгер маманы заман талабына сай электронды сот кабинеттерін жиі пайдаланып тұратындығын айтты. Вообще всегда стараюсь. Мен заңгер маманы болғандықтан негізі мұндай сервистерді жиі қолданып тұрамын. Себебі электронды сот кабинеттер арқылы өтініштерді тез жіберуге болады. Бұл менің ойымша өте ыңғайлы және де уақытыңды да алмайды. Сот кабинеті Қазақстан Республикасы сот органдарының электрондық қызметтеріне қол жеткізуге арналған бірыңғай терезе болып табылады. Бұл желі мемлекетіміздің сот органдарына шағымдар мен өтініш хаттарды, сондай-ақ арыздарды жіберу үшін арналған. Мұнда қызмет түрі керекті құжаттарды іздеуге, мемлекеттік салықтарды онлайн түрде төлеуге, істі қарау барысын қадағалауға мүмкіндік береді. Елбасының тапсырмасы бойынша 100 нақты қадамда көрсетілген сот жүйесінің дамуына информационды технологияны қолдануға байланысты Қазақстан Республикасының жоғарғы сотымен бірқатар шама жұмыстар жүргізілді. Соның есебінде мынау сот залдарын бейне жазу жазбасымен қамтамасыз ету. Аталмыш шара тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы аясында ұйымдастырылған. Жүлдегер қызмет көрсету жүйесін пайдалану статистикасына сәйкес анықталды. Сайыстың қорытындысы бойынша шараға қатысушылар мен жеңімпазға бағалы сыйлықтар мен құрмет грамоталары табысталды. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда IQ Workshop интеллектуалды шеберханасында емтихан нөмірі 25 атты сайыс өтті. Аталмыш клуб жасөспірімдердің зияткерлік қабілеттері мен ұтқыр ойларын шынықтыру мақсатында құрылған болатын. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға қаламыздағы орта мектептердің жоғары сынып оқушылары қатысты. Білім додасы Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында өткізілді.
Айдана Жымпылова, номер 92 гимназияның 11-ші сынып оқушысы. Бос уақытының кітап оқып, тиімді өткізгенді ұнататындығын айтты. Айдана болашақ мамандығын да таңдап қойған. Сөзінше, мектепті тәмамдаған соң экономика саласының маманы болғысы келетін көрінеді. Жасөспірім аталмыш сайыста команда капитаны. Сондықтан оқушы емтихан номер 25 байқауына үлкен дайындықпен келген. Бұл еліміздің тәуелсіздігіне 25 жыл толып отыр. Сол тәуелсіздік жылдарында Қазақстан өте көп тарихи жағдайларды кешіп отырды. Соған біз осы жерде тарихи интеллектуалдық ойынға қатысып жүрміз. Дайындық барысы бізде өте жоғарғы деңгейде болды. Біздің 92 гимназияның мұғалімдері көмектесті. Біз оларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Емтихан номер 25 сайысы биыл алғаш рет өткізіліп жатыр. Ұйымдастырушылардың сөзінше жаңа жобаның мақсаты өскелең ұрпақты патриоттыққа, шығармашылық пен тапқырлыққа тәрбиелеу. Интеллектуалды шараға барлығы 3 команда қатысты. Сайыс 6 бөлімнен тұрды. Олар сергіту сәті, логикалық тапсырмалар, интуиция, геометрия саласынан қойылған сұрақтар, химия және мен жеңіске неге лайықтымын тақырыбы аясында өтті. Әрине, қазіргі заман талабына сай жастар тәрбиелеу керек, патриоттық тәрбие, сонан кейін әрине шығармашылыққа тарту керек, сонан кейін жастардың өздерінің мүмкіндіктерін, өздерінің сезіну және де осы қазіргі заман талабына сай жастар тәрбиелеу сол біздің негізгі мақсатымыз. IQ Workshop интеллектуалды шеберханасы аясында өткізілген емтихан номер 25 байқауына қаламыздың номер 92 гимназиясын Нұрмақов атындағы облыстық мамандандырылған мектеп-интернаты мен Назарбаев интеллектуалды мектебін оқушылары да қатысты. Шараның соңында қатысушыларға сертификаттар табысталды. Ұйымдастырушылардың сөзінше аталмыш сайыс келер жылы да жалғасын таппақ. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.